Сәлем баршаңызға, есімім Гүлнұр. Менің каналымды таңдап көріп жатқандарыңызға көп рахмет. Видеоны соңына дейін көрмес бұрын каналыма тіркеліп, лайк басып кетіңіздер. Біз бүгінгі сабақта дәл осылай жаңағы шашқа тағатын қарапайым түйреуішті сәндеуді үйренетін боламыз. Кез келген жіппен, мүмкіндігінше жіңішке жіппен әдемілеп өзіңіздің қалауыңыз бойынша сәндеп алсаңыз болады. Ол үшін бізге ең алдымен керек крючок. Менде крючок номері бірінші номерлі крючок. Сосын жіп. Мына жіптің атын ұмытып қалдым, шынымды айтсам. Бірақ осы қалған жіп осындай болған. Бұрындары дәл осылай заколкалар тіккен болатын, тоқыған болатын, содан қалған. Бұл мейлінше жіңішке жіп. Бірінші номерлі, екінші номерлі крючокпен тоқылатын жіп. Не болмаса мынандай иранский жіппен, соның көлеміндегі жіппен де тоқысаңыздар болады. Мен дәл осы жіппен тоқыдым бүгін. Сәл әдемірек болсын деп, жылтырағы бар деп. Және де қайшы, ыстық клей міндетті түрде. Сәндік үшін осындай моншақ, егер қаласаңыз, қаламасаңыз, солай қалдырсаңыз да болады. Одан кейін мынандай ештеңкесі жоқ, осындай жаңағы шашқа тағатын түйреуіш керек болады. Оны фурнитура сататын магазиндарда сатады. Дәл осындай түйреуіш керек болады. Олай болса, сабағымызды бастаймыз. Сабақты соңына дейін ерінбей көріп шығыңыздар. Олай болса, бастаймыз. Мынау бізде, мына темірді біз айналдырып, қазір тоқып шығуымыз керекпіз. Ол үшін мына жұмыс жібін біз мынаның арасынан өткіземіз. Да бір петля без накида тоқимыз. Сосын екінші рет тағы да өткіземіз. Мына жіп бізге керек емес, бірақ біз мұны міндетті түрде мынаның арасына қосып тоқып жіберуіміз керекпіз, соңында жасырып жүрмес үшін. Екінші рет тағы да тоқимыз осылай. Жұмысымыздың басы осылай басталады. Ары қарай 1, 2, 3 воздушный петля тоқимыз да, енді осы жұмысымызды мына бетмен жалғауымыз керекпіз. Мына жақпен. Ол үшін дәл осы тұрған жерінен былайынан крючогымызды кіргізіп, жұмыс жібін шығарып, бір петля без накиданы осылайынан тоқимыз. Міндетті түрде мынау іліну керек бірге ортасында. Сызба. Сосын ары қарай кеттік. Жаңағы басында қалай тоқыдық, солай соңына дейін осы темірді осылай айналдырып тоқып шығамыз. Мынаны былай қарай итеріп қоямыз. Ол жылжып кетсе қорқудың қажеті жоқ. Мынау бізде мүмкіндігінше тығызды алып, осы жер тоқылуы керек. Бұл сол жерде тұра берсін, қызым. Бұлайынан тоқылып шығу керек. Сәл басында қиындау болады, бірақ одан кейін оңай болып кетеді. Мінеки мен мына жерге жеттім, мүмкіндігінше тығыздап тоқыдым. Мына жерлер ашылып қалмау керек, темір көрініп қалмау керек. Енді осы жерге жеткеннен кейін бір воздушный петля тоқимын да, мына бетіне қарай өтем. Дәл жаңағындай қайталап тоқимын. Қалай тоқиды, солай тоқимын. Жалғағаннан кейін 1, 2, 3, 4.
4 петляға көтереміз да келесі былайынан ортасынан алып бір жаңағы воздушный бір петля без накида тоқимыз дәл осылай. Сосын тағы да дәл солай 1 2 3 4 дәл солай мына жерден бір петля без накида тоқимыз. Келесі тағы да 1 2 3 жүйеге көтереміз да міне мына жерде басталған жерінен бір екіншіге соединительный петля жасаймыз. Тағы да 1 2 3 дейміз да түбінде тұр міне бір екіншіге тағы да соединительный петля. 1 2 3 бір екіншіге соединительный петля. Дәл осылай қатардың соңына дейін тоқып шығамыз. Мен қатарымның соңына дейін келдім. Енді мына жерде бізде тағы бір рет 3 воздушный петля жасаймын. 1 2 3. Енді мына жерден соединительный жасап, соединительный петля жасап, мынау жұмыс жібімді қиып тастаймын. Мінекей осымен біздің сүйреуішімізді сәндеу аяқталды. Енді мына жерге өздеріңіздің қалауларыңыз бойынша басқа түстен, не болмаса дәл осы түстен гүл жүрекше тоқсаңыздар болады. Ол үшін бізге мына жердегі артық жіптердің бәрін қиып алып тастаймыз. Жасыратын жасырамыз. Гүлін өз қалауларыңыз бойынша тоқсаңыздар болады. Ең алдымен біз басқа түстен алсаңыздар да болады, дәл осымен тоқсаңыздар да болады. Жаңағы шеңбер жасаймыз да жұмыс жібін іліп аламыз. Бекітеміз шеңберімізді. Ары қарай шеңберді айналдырып 1 2 3 4 5 6 жіп тоқып аламыз. Кішкентай жібімізді тартып, шеңберімізді жинаймыз. Осылай жиналады. Енді жұмысымыздың басы мен аяғын бір-біріне қосамыз. Мына жақтан бірінші петляға кіргіземіз да соединительный петля жасаймыз. Ары қарай 1 2 воздушный петляға көтереміз да дәл соның түбінен бір петля с накидом тоқимыз. Мынау қысқа жібімізді қосып тоқып жіберсек болады, соңынан жасырып жүрмес үшін. 1 2 3 енді ары қарай 1 2 воздушный петля жасаймыз да келесі жіптен соединительный петля жасаймыз. Ары қарай тағы да 1 2 дәл жаңағындай біріншісін қалай тоқтық солай. 1 2 3 тоқып алғаннан кейін 1 2 дейміз да келесіге тағы да дәл солай соединительный петля жасаймыз. Міне сонда бізде 2 осындай жапырақ пайда болды. Дәл солай тоқып шығамыз.
бізде 6 пайда болу керек. Міне мен соңғысына келдім. 1 2 3 кетті. Енді 1 2 дейді. Сосын мына ең бірінші бастаған жібімізбен соединительный петля жасай саламыз. Осылай шығарамыз да мына екеуін бір-бірімен жалғаймыз. Керек емес жіпті кесіп тастаймыз. Екеуін бір-біріне байлап енді кесеміз. Артық жіпті кесіп алып тастаймыз. Мен мынаны бассам жазылып жатыр екен десем жазылмай қалыпты. Былайынан түсіндіріп өтейін. Мынаны мен тоқып болдым, гүлімді де тоқып болдым. Осы гүлге жаңағы клейіміздің, гүлді жібін байлаған жерімізге клейімізді жағып, мынаны үстіне жапсырамыз. Жапсырғаннан кейін сәндік үшін дәл ортасына мынандай жаңағы моншақты жапсырып қойсаңыздар болады. Осымен біздің мастер-классымыз аяқталды. Бүгінгі сабақ аяқталды. Егер ұнап жатса, комментарий жазып, лайк басып кетіңіздер. Каналыма жазылуды да ұмытпаңыздар.